Повседневные фразы на казахском. Я выхожу. Мен шығып бара жатырмын. Я завтра не смогу прийти. Мен ертең келе алмаймын. Я встаю в 7 часов утра. Мен таңғы сағат 7-де тұрамын. Я днем один час сплю. Мен күндіз бір сағат ұйықтаймын. Я ему не смог сказать. Мен оған айта алмадым. Я же вам вчера говорил. Мен кеше сізге айттым ғой. Мен кеше сізге айтып едім ғой. Я за рулем. Мен көлік жүргізіп келе жатырмын. Я вас обидел? Мен